Елде 650 мың адам үйге зегінде тұр. Күн санап Бұқараның баспанаға деген сұранысы артып келеді. Мемлекет басшысы өңірлердегі тұрғын үй құрылысына қарқын беріп, салаға сыртқы салым тартуды тапсырды. Инвесторларға қолайлы жағдай жасау үшін заңнамалық қолдау көрсету керек екенін ескертті. Жыл сайынғы жолдауларында да тұрғын жай тапшылығын жоюды жиі айтады. Салада қандай өзгеріс бар? Міндетті меже бағдарламасының ұжымы зер салып көрді. Екі жыл бұрын алдым қой. Содан соң биыл ғана ремонт жасадым. Мен кіргенім жаңа. Ремонтты бітіп, әлі қолымда ешқандай документ жоқ. Бұл нысандар бойынша 2022 жылы құрылыс жұмыстары басталған кезде соттың шешімімен тоқтау берілген болатын. Бұрынғыдай мемлекет үйлерді салып бермейді. Яғни қазір мемлекет тек қана дайын пәтерлерді алатын болады. Бұл дайын пәтерлерді салатын жаңағы жеке инвесторлар. Қарағанды қаласына қадам бастық. Шаһар өткен ғасырдың 30-шы жылдарында құрылған. Сондықтан мұнда кеңес кезеңінің көрінісінде заманауи зәулім үйлер деп айқауға болады. Көне нысандары көп. Мәселен, облыс орталығы мен өңірді қосалғанда ондағы 60% тұрғын жай ескі. Нақтырақ айтқанда, салынғанына 50 жылдан асқан. Иә, Қарағанды облысы елдегі ең ескі тұрғын үй көп өңірлердің арасында көш бастайды. Дегенмен жыл санап жаңғырып келе жатқан жаңа мөлтек аудандарда бар. Биылғы жылы жоспар бойынша 500 мың шаршы метр тұрғын үй қосылу жоспарлануда. Енді соның ішінде басым бөлігі бұл жаңағы жеке инвесторлардың қаржы есебінен салынатқан нысандар. Яғни тұрғын үй қоры жаңартылып жатыр. Мысалы, Қарағанды қаласын алатын болсақ, Қарағанды қаласында жылына 350 мұндай шаршы метр тұрғын үй іске қосылады. Демек, енді басым бөлігі бұл тек қана көп қабатты тұрғын үйлер. Бұл шамамен 4500-дей баспана Бұқараға беріледі деген сөз. Осы тұста салаға тартылған сыртқы салым жайында айрықша айта кету керек. Жылына 50 миллиард теңгеден аса инвестиция салынады. Вадим Мырза, мынау өздеріңіз салып жатқан тұрғын жай туралы айтыңыз. Мы здесь построили это здание. Біз мұнда 2 подъезді 9 қабатты үй құрылысын салдық. Бас аяғы 108 пәтер бар. Оның 72 бір бөлмелі, ал қалған 36-сы 2 бөлмелі. Көріп тұрғандарыңыздай, тұрғын үйді толық аяқтап бердік. Линолеум төсеулі, қабырғалары боялған, қауіпсіздік жүйесі, домофон, камера деген секілді барлық желілер жүргізілген. Одан бөлек газ пеші, жуыну бөлмесінің жабдықтары секілді керекті құрал, техникалар орналастырылған. Биылғы қаладағы құрылыс қарқыны қалай? Биылғы Қарағанды қаласының құрылыс бөлімімен осы қыркүйек айында 108 пәтерлі Чапаева көшесі бойынша 9 қабатты үй беріледі. Тағы да осы жылы біз 30-шы шағын ауданда 358 пәтерлі үй салып жатырық. Пришахтинск ықшам ауданында 45 пәтерлі 5 қабатты үй салынып жатыр. Келесі жылы осы объектілердің бәрін бітіруге мақсаттандырамыз. Аталған құрылыстар аяқталса, қанша адам үйлі болады? Оның бүкілін қоссақ, қазір 500 отбасыдай үйлі болады келесі жылы. Қазір Қарағанды өңірінде 33 мың аса адам тұрғын жайға мұқтаж. Оның 20 мыңы облыс орталығында үй кезегінде тұр. Қарағанды қаласында қанша халық тұрғын үйге зәру? Бүгінгі күнде кезекке тұрған үй мәселесі 20500. Оның ішінде айта кететін болсақ, жетім балалардың ішінде 3,5 мың, көп балалы аналардан 1700, сосын мүгедек балалардың өзі 720 бала бүгінгі күнде кезекте. Сосын ар жағында айтып отырғанда 20500, оның ішінде мемлекеттік қызметкерлер бар. Сол сияқты пенсионерлеріміз бар, зейнеттегі сол кісілердің бәрі кезекте тұр бүгінгі. Биыл жоспар бойынша 1200 тұрғын, 1200 тұрғын үймен қамтылатын болады. Яғни кезекте тұрған, соның ішінде жаңағы жетімдер, көпбалалы отбасылар, мұғалімдер, жаңағы кезекте тұрған кісілерге арналады бұл үйлер. Мысалға биылғы жылдан бастап жаңа бағдарлама іске қосылды. Бұл сатып алу құқығы бар пәтерлер. Сондай ақ облыста құрылысы заңдастырылмаған мәселелі тұрғын үйлер де бар. Былтыр 11 нысанның құрылысы заңсыз деп танылып, тіпті сот бірнешесіне ғимаратты бұзу туралы шешім шығарған еді.
былтырғы жылдың жасалған жұмыстардың нәтижесі бойынша биыл ондай құрылыс жұмыстарын заңсыз бастаған құрылысшылар төмендеді. Биылғы 2024 жылды алатын болсақ, тек 3 құрылыс шаруашылығы ғана шара қолданған болатын. Айта өткендей жаңағы 11 құрылыс салушының биылғы жылы 3-ші ғана әлі құжаттарын толық рәсімдеген жоқ. Бірақ ол құрылыс жұмыстары тоқтап тұр бүгінгі күні. Артымызда тұрған тұрғын үйдің іргетасы қаланған сәтте ақ сот құрылысты заңсыз деп тауып бұзу туралы шешім шығарған. Дегенмен мердігер мәселеге бейжай қараған сыңайлы. Үкімді елемей құрылыс нысанын толық аяқтаған қолданысқа беруге дайын тұр. Бірлекілі тұрғындар да көшіп келген. Байқасам осының өзінде көшіп келдіңіз. Ремонт жұмыстан жүргізіп жатсыз. Қолыңызға белгілі бір құжат берді ме? Есе екеніңізді анықтайтын. Дәл берген жоқ. Мен осында келдім. 2 жыл бұрын алдым қой. Содан соң биыл ғана ремонт жасадым. Мен кіргенім жаңа. Ремонтты бітіп. Әлі қолымда ешқандай документ жоқ. Үлескер есебінде салым салған кезде сізге қай уақытта аяқтап береміз деді. Мен салдым. Салғаннан кейін 5-6 айдан кейін уже бітеді деген уже біз. Бітеміз Астанадан келіп салып отырмыз деп. Ондай вообще созылып кетті ғой шын. Енді құжатты қашан дайындап береміз дейді? Осы айдың аяғына, осы жылдың аяғына дейін бітеміз деп отқан сияқты ғой. Негізі хабардарсыз ба бұл құрылысты бұзу туралы сот шешімі шыққанына? Негізі хабардармыз ғой, бірақ келістік деп отыр ғой. Бұл нысандар бойынша 2022 жылы құрылыс жұмыстары басталған кезде соттың шешімімен тоқтау берілген болатын. Біздің тарапымыздан бүкіл қандай шаралар бар, соның бәрі қолданылды. Одан кейін 2023 жылы тағы да сол баптар бойынша тағы да шаралар қолдандық, тағы да соттың шешімі болды тоқтату туралы құрылыс жұмыстарын. Одан кейін әрине біз екінші рет қайталанғаннан кейін сотқа бердік мәжбүрлі түрде қирату туралы. Енді нәтижесі бойынша бірінші инстанция бізді қолдады, екінші инстанцияда апелляцияда қазір ол медиативтік келісімге барып жатырмыз қазір. Сондай ақ сатып алушылардың қаржысына үй салып баспанаға қарық қыламыз деген пысықайлар да бар. Нақтырақ айтқанда 4 мердігер үлескерлердің салымын заңсыз пайдаланған. Басқа да адамдардың немесе сатып алушылардың үлескерлердің ақшасын тартқаны үшін биылғы 2024 жылы 4 құрылыс салушы жауапкершілікке тартылды. Соттың шешімі ол бойынша бар. Әрбір құрылыс салушы негізі жергілікті атқарушы органдардан тиісті рұқсат алу керек үлескерлердің ақшасын тарту үшін. Ал біз мен айтып отқан 4 мекемеде ол болмаған, рұқсат қағаздарынсыз үлескерлердің қаражатын тартқан құрылыс жұмысына. Мұндай заңды белден басқа мердігерлер жайлы жалпы ақпарат жоқ. Себебі өңірлік әкімдіктер өз алдына жеке-жеке құқық бұзушылықты анықтайды. Ал салаға жауапты министрліктің мұнымен шаруасы жоқ. Бақылау тексеру жауапкершілігіне кіргенімен оларды анықтап жіпке тізіп жүйелі жұмыс істеуде жергілікті басшылыққа сыра салатын көрінеді. Түйенің жүгі жеңіл болған сайын жатаған келетіні тағы бар. Өзге өңірлерде де тұрғын үй кезегі күн тәртібінде. Баспанаға мұқтаж Бұқара баршылық президент кезегін жылдап күтетін халыққа жәрдем беруді тапсырған еді. Жауаптылар тыңнан түрен салуға міндетті. Тұрғын үй коммуналдық инфрақұрылымды дамытудың 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасына сәйкес 7 жыл ішінде барлық қаржыландыру көздері есебінен 111 миллион шаршы метр тұрғын үй салу және 1 миллионнан астам отбасын жаңа тұрғын үймен қамтамасыз ету жоспарланған болатын. 2023 жылдың қорытындысы бойынша барлық қаржыландыру көздері есебінен 15,3 миллион шаршы метр тұрғын үй жоспар кезінде республика бойынша барлығы 17,5 миллион шаршы метр пайдалануға берілді. Яғни бұл жылдық жоспардан 14%-ға жоғары екендігін көрсетеді. Ал биыл 8,9 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Бұл шамамен 81 мың баспана. Жыл соңына дейін тағы осынша құрылыс нысанын қолданысқа беруге ниетті. Бұл өлкімдістің игілігін ең алдымен халықтың осал топтары көретін болады. Өзге өңірлерде де тұрғын үй құрылысы қарқынды жүруде. Жауаптылар баспанаға мұқтаж Бұқараны көп ұзатпай үймен қамтуға міндетті.
Сондай-ақ, жастарға тұрғын жайды қолжетімдету үшін ипотекалық бағдарламаларды көбейту де күн тәртібінде тұр. Бұған қоса, қазақ басшысы құрылыс нысандарының қауіпсіздігін бақылауды күшейтуді тапсырды. Мәселені міндетпен меже бағдарламасының жұмы бақылауда ұстайды.